Ал күміс экспортын еліміз керісінше азайтты. Былтыр шамамен 9%-ға. Сөйте тұра ақшалай кірісіміз 21%-ға өскен. Energy Prom порталы осында дерек жариялады. Кезек экономика айдарында. Жұрағат, кірістің артуына әрине әлемдік нарықта осы күмістің қымбаттауы негіз болғаны түсінікті. Ал бағаның өсуіне не әсер етті? Әсер еткен факторлар көп, қазір көптеген елдер көмір, мұнай және газдан бас тартып, күн қуатына көшіп жатыр, ал күн батареяларын жасап шығару үшін осы күміс материал қолданылады екен, яғни оның бағасы да сәйкесінше өсіп жатыр, қазір бәрін айтып беремін. В 2017 жылы күмістің бағасы бір унциясына 21 долларға дейін қымбаттауы мүмкін. Бұл әлемдегі еңірі банктердің бірі HSBC сарапшыларының жорамалы. Қазір жылына шамамен 19 мың тонна күміс өндіріледі, ал бағалы металдың бұл түріне сұраныс осыныс көлемінен арта бастаған. Тиісінше бұл күміс құнына оң әсер етеді деп топшылайды сарапшылар. Бүгін әлемдік нарықта оның бір унциясы 18 доллар төңірегінде бағаланды. 2015 жылы 14 долларға дейін арзандаған бағалы металл былтыр қайта қымбаттай бастады. Нәтижесінде өткен жылы қазақстандық күміс өндірушілер экспорттан 584 миллион доллар табыс тапты. 2016 жылы көлік саласына бюджеттен бөлінген инвестиция артты 7,3 миллиард теңгеге. Бұл ақпарды Finprom.kz порталы таратты. Деректері бойынша былтыр осы секторға барлығы 1,2 триллион теңге құйылған, оның 36% мемлекет қаржысы. Есесіне мемлекет қолдауына сеніп алған көлік компаниялары өз ісіне инвестиция салуды азайтқан. Бір жылда шамамен 69 миллиард теңгеге қысқартқан. Ал елбасы жолдауында нақты тапсырма бар. 2020 жылға қарай транзиттік тасымал 7 есе артуы тиіс. Одан түскен табыс 5,5 есе артып, жылына 4 миллиард доллар кіріс кіруі керек. Бүгін төл валютамыз рекордты жаңарды. Қазақстандық қор биржасының соңғы саудасында 1 доллар 318 теңге 40 тиынға бағаланды. Ұлттық валютамыз бұлай 2015 жылдың 15 желтоқсанынан бері нығайған емес. Қазір ақша айырбастау нүктелерінде доллар 319 бен 321 теңге аралығында құбылып тұр. Теңгенің нығаюына әлемдік нарықтағы мұнай бағасы оң ықпал етуде. Апта басынан бері Brent маркалы қара алтын құны тұрақтап, барреліне 55 пен 57 доллар аралығында саудалануда. Болашақта елімізде дәрігерлердің жеке кәсіпкер ретінде жұмыс істеуіне рұқсат берілмек. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі хабарлады. Елжан Біртановтың айтуынша, 3 жалпы тәжірибелік дәрігер бірігіп, жеке емхана ашуына мүмкіндігі бар. Оларға шамамен 2000 адам берілмек. Кісі басына 1024 теңге төлейміз дейді. Сарапшылар осының арқасында емханаларда кезек азайып, азаматтарымыз кез келген емдеу мекемелерінде тегін ем қабылдау мүмкіндігіне ие болады деп санайды. Франция, Малайзия, Сингапур, Сингапурдің барлығында осындай практика бар. Кішігірім 1-2-3 врач отыратын, дәрігер отыратын осындай кабинеттер бар. Осы кабинеттер арқылы сақтандыру қор арқылы солар ақша алып отыратты. Сақтандыру қатысушы пациенттердің барлығы сол жеке меншік клиникаларда дәрігерлік көмек алуға мүмкіншіліктер бар. Бауыржан, бұл түптеп келгенде азаматтарға көрсетілетін ем-дом сапасын арттыруға ықпал ететіні сөзсіз. Түсінікті, жұрағат. Ақпаратыңа рахмет.